Қалайсыздар, бүгін квашеная капуста дайындаймын. Капустаны осылай соломка қылып тураймыз. Сәбізді теркадан өткіземіз. Капуста мен сәбіз екеуін осылай араластырамыз. 3 литр суды қайнатып, бөлме температурасына дейін суытамыз. Оған 2 ас қасық тұз, 1 ас қасық қантты салып араластырамыз және осы капустамызға құямыз. 2-3 күнде дайын болады. Одан кейін суын төгіп тастаймыз және холодильникте сақтаймыз. Ас болсын.